Сәлеметсіздер, қадір мен көрермендер, сіздер IT сервис кезек каналын көріп отырсыздар. Бүгін бізге ремонтқа келіп түскен телефон, ол Samsung G4 Plus телефоны. Келген мәселесі, телефон Google аккаунт бұғатына құлтанып қалған. Яғни, бұнда Android версиясы 9. Ал бізде каналымызда G4 Plus, Samsung G4 Plus телефонын Google аккаунт бұғатына шығаратын 8-ші Android версиясына арналған видеосабақтар бар. Бірақ мұнда бұл жолы, бұл телефонда Android версиясы 9 екен. Сондықтан 8-ден қарағанда 9-ші Android версиясында Google аккаунт бұғатына шығару тәсілдері кішкене өзгешелеу болады. Егер сіздер ішіне жазған, телефонға жазған Google аккаунтпен оның паролын қандай да бір себептермен ұмытып қалған болсаңыздар, онда ол бұл бұғатты үй жағдайында өз қолдарыңызбен қалай шығаруға болатындығын сіздер осы видеодан көретін боласыздар. 9-ші Android версиясында. Сонымен біз мына жерден артқа қайтамыз. Және Wi-Fi желісіне қосып алған дұрыс. Енді бізге кішкене дайындық керек болады. Пин-код сұрайтын сим-карта. Біздің жағдайымызда ол Теле 2 номері. Кез келген Теле 2 номерлерінде пин-код 4-0. Яғни пин-кодты қалай қосасыздар, телефон настройкасынан қосуды барлығыңыз білетін шығарсыз деп ойлаймыз. Егер де білмейтін болсаңыздар, видеосын салып қоямыз қалай сим-картаның пин-кодын іске қосуға болатындығын. Сонымен біз телефонға пин-код сұрайтын сим-картаны саламыз. Және ол бізде құлтанады. Енді біз сим-картаны қайтадан шығарамыз. Және шығарып жатқан кезде, инен сұққан кезде, сим-карта шыққан кезде, өшіріп қосу кнопкасын басуымыз керек дереу. Бір мезетте бұл айтқанда. Мінекей, инен сұқтық, окей деген шыққан кезде өшіріп қосуды басамыз. Экранын қайтадан бір жақып көреміз. Және мына жерде телефон бізде қолтанған күйде қалды. Мына жерде окейді басамыз, және сим-картаны алып тастаймыз. Енді жоғарғы сол жақта құлыптың белгісі болады, осыған басамыз. Және жоғарыда, мына жерде біз жоғарғы оң жақта лупаның белгісіне басасыздар, іздеу деген. Поиск с помощью деген жерге сіздер настройка деп жазасыздар, егер де мына жерде настройка деген белгі болмаса. Енді бізде настройка деген белгі бар, біз соған басып келе саламыз. Егер сіздерде жоқ болса бұл жерде, Тұруға деп жазсаңыздар, ол сіздерді дереу нас деп жазсаңыздар, настройка дереу шыға қояды. Соның үстіне басасыздар. Одан кейін сіздер настройканың ішінде биометрия и безопасность дегенге кіресіздер. Одан кейін распознавание лица дегенге кіресіздер. Продолжить. Мына жерден пин-кодты қой деп бізден сұрайды. Біз мына жерде пин-код қоя саламыз. Кешірім сұраймыз, біз кішкене тамағымыз ауырып қалып еді. Мына жерден продолжить. Енді мына жерге 4 цифрдан тұратын пин-код қойыңыз дейді. Келіңіздер 4-0-ді қойсақ. 4-0, продолжить. 4-0, да. Және ол бізден бетіңізді қоясыз ба деп сұрайды. Біз продолжить дей саламыз. Және мына жерден артқа қайтамыз. Принять бұл жерде. Артқа қайтамыз. Енді мына жерден бізге артқа қайтамыз принять деген соң, Samsung аккаунтқа кіріңіз дейді, ол бізге керек емес. Артқа қайтамыз. Артқа қайтамыз. Және мына жерде экран блокировкаға кіріп қарасақ, тип блокировка экран деген пин-код деп тұр. Енді осы кіргеннің барлығын артқа қайтып шығамыз. Мінекей артқа, артқа. Және мына жерден далее деп қайтадан өтеміз Wi-Fi-дан. Алға қарай өтеміз. Алдыға жылжимыз бұл айтқанда. Проверка обновления. Кішкене уақыт алады бұл. Яғни осы жерден проверка обновления деген болу үшін, яғни бізде Google аккаунт немесе пин-кодты жаз деп сұрау үшін Wi-Fi желісіне телефон міндетті түрде қосылған болу керек. Соған назар аударыңыздар. Яғни 9-ші Android версияларында аккаунт жазудың қажеті жоқ бұл Samsung-тарда. Егер де осылай біз настройкаға кіре алсақ. Енді ол бізден попробуйте вернуться и выбрать другой сет деп бізге айта береді, бірақ біз кішкене күтіп тұрсақ, ол бізді өткізеді келесі бетке. Подождите дейді. Күте тұрыңыз. Енді жерге введите текущий пин-код, используйте аккаунт Google дейді. Енді жерге біз жаңаға ойлап тапқан, ойластырған пин-кодты жазамыз. Яғни 4-0 біздің жағдайымызда. 4-0. Далі. Енді мына жақта.
қараңыздар, ол бізді пропустить деп өткізіп жібереді. Пропустить. Еще принять. Все приложения ниже на алып тастайсыздар. Окей. Сіздерге Android версиясының қай версиялары ұнайды? Сонда комментарияға жазып кетіңіздер. 9-шы Android, 8-шы Android, 7-шы Android. Бізге енді 8-шы Android ұнайды. Және телефон толықтай Google аккаунт болғанынан шығарылды. Енді біз телефон настройкасына кіреміз. Настройка. Және телефонда Google аккаунт болғанынан шығарған соң, общий настройкаға кіріп, мінекі қараңыз, сведение о телефоне, сведение о ПО, версия Android 9 дейді. Оралым безопасность 2019, 1-ші мамыр, яғни 1-ші май. Артқа қайтасыздар. Яғни телефонның общий настройкасына кіріп, ол жерден сброс дегенді таңдап, сброс данных, сбросить. Және жерге видите текущий пин-код дейді. 4-0-ді теріп, далее деп. Яғни сіздерден өздеріңіз ойлап жазған парольді жазыстыр. Удалить все деп, телефонның настройкасының ішінен толықтай телефонды бір рет форматтаған дұрыс. Сонда қолданып жүрген кезде ақаулықтар шығып қалмайды. Сонда телефон толықтай тазарады. Және ол жерде сіздер бастапқы баптаудың барлығын қайтадан өтіп шығасыздар. Ол кезде енді Wi-Fi желісіне қосудың қажеті жоқ. Яғни интернетті керек емес, телефонның мобильный данные деп айтып жатамыз. Олар керек емес болады. Wi-Fi-ға қоспай, интернетке қоспастан далее пропустить қылып өткізіп шығасыздар. Солайша сіздер G4 Plus телефондарыңызды Google аккаунт болғаннан толықтай шығарып аласыздар. Егер видео сіздерге ұнаған болса, видеоға лайк басып, каналға тіркеліңіздер, сұрақтарыңызды комментарияға қалдырыңыздар. Біз оған міндетті түрде жауап беретін боламыз. Осы жылдың аяғына дейін каналымыздың тіркелушілер санын 1000-ға жеткізсек деген ниетіміз бар. Соған кішкене көмек тигізсеңіздер. Яғни сіздердің лайктарыңыз және каналға тіркелгендеріңіз біз үшін өте үлкен бір жетістік. Сау, сәлеметте болыңыздар.